16 жасқа дейінгі көрермендерге ата-аналармен бірге көруге ұсынылған. Торғай Қостанай қаласының оңтүстік батысындағы Шалғайда орналасқан ауыл. Бұл өлкеде халқымызға танылған бахадүр батырлар мен алаштың біртуар ақындары дүниеге келген. Патшалық Ресей тұсында Ыбырай Алтынсарин ресми мектеп ашып, дөңіректегі қазақ балаларына қара танытқан. Торғай жері мешіт медреселерімен де танымал. 19-шы ғасырдың басында мұнда бірнеше дін ошағы жұмыс істеп тұрған. Имандылық жолдан алшақтап қалған кеңес дәуірінде де бұл өлкенің тұрғындары ислам дінінен қол үзбеген. Осының айғағы болар, тәуелсіздігімізді алған ең алғашқы жылақ ауыл орталығынан зәулім мешіт бой көтергенде. Жангелдин ауданы бұл аталады. 53-ші жылға дейін Торғай ауданы болған. Жангелдин деген кісі біздің негізгі ата-бабамыз. Әменгелді Иманов, Әлеви Жангелдин есімдерің бар шығар. Баяғы ұлт-азаттық қозғалысында осы жерді ұйымдастырушы, соны бағыттаушы, бастаушы адамдар болды. Олар осы жердің тумасы, бұларды бізде бөлініп шыққан Әменгелді атындағы аудан бар. Негізі жер көлеміне қарағанда сол жер болып есептеледі, бірақ бәрімізге бірдей кісілер. Мынау ауданның орталығы, оның ішінде мынау шағын микро аудандар салына бастады. Мына жағда халыққа келуіне кедергі болмас үшін осы жер таңдалды. Мына жерде бұрын Нұрхан Ахметбеков көшесі болатын, осы көшені абалжақ кесіп, мынау халыққа келуге қолайлы орталық деп таңдап алынды осы мешіттің орнына. 25 жыл өтті мешітімізге. Былтырғы жылы 25 жылдығын атап өттік мешітіміздің. Мешітіміз күрделі жұмыстарын өткізіп, жақсы бір еңсесін көтеріп қалды еліміз. Жақсы бір жағдайда болды деп айтуға болады. Және мешітіміздің жамағаты, қазіргі таңда жастарымыз өте көп. Шоғырланып осы мешітімізге келіп атқан жағдайы бар. Мешітімізден дәріс алып, қазіргі таңда Нұр Мұбарак университетіне және қарилар дайындайтын медреседе оқып жатыр шәкірттеріміз. Мешіт имамы. Әу баста мешітке Шохан қажы имам етіп тағайындалды. Көнеде осы өлкеге дін тарату мақсатында арнайы келген Қожа Молданың тұяғы еді ол. Ал қазіргі бас имам Рүстем жайында айтар болсақ, ол да сол әулеттен тараған ұрпақтардың бірі. Алматыдағы Шариғи институтты тәмамдаған оны Торғай жұрты имам етіп елге алдыртқан. Мешіт қызметіне келгеніме осы 2 жылдан аса уақыт өтті. Негізгі көңіл бөліп жатқан мәселелеріміз ол. Бірінші осы халыққа таза дәстүрлі исламды жеткізу болатын болса, екінші көңіл болып жатқан бағытымыз ол шәкірт тәрбиелеу. Қазіргі таңда осы 2 жыл ішінде мешітіміздің атынан Алматыда Нұр Мұбарак Египет Ислам Мәдениет университетінде 3 шәкіртіміз тәлім алып жатыр. Және сонымен қатар Алматыда Көктөбе қарилық медресесінде Құран жаттап қарилық мектеп Құран жаттап дайындалып жатқан болашақ қарияларымыздың саны да екеу. Кешкі уақыт пен түскі уақыт бөліп дәріс береміз исламның негізгі қағидалары бойынша, және араб тілі тәжвид Құранға түсу саласын үйретіп, және осы оқу бітіргеннен кейінгі мақсаттарын біліп Алматыдағы осы діни орындарға дайындаймыз. Және биылғы жылда осы бір екі шәкіртіміз оқуға түсуге ниеттеліп дайындалып отыр. Бір естідім, Рүстем осы мешітке келеді екен деп. Сосын Рүстем бір келеді екен де естідім, артынан Рүстем қайтадан кетіп қалыптыны естідім. Бірақ өзім көрмеппін бұл баланы. Сөйтіп жүрген күнде ислам ағама бардым. Рүстемнің папасына, үйінде анасына әдейі шаруа қып бардым. Аға, осылай-осылай сіз балаңызды неге орнықтырмайсыз? Мынау елді мекеніміз сіздердің аталарыңыздың мешітті орнаған соғысының атында ертең жамағат не болады? Осы ұрпақ жалғастығы қалай болады? Мешітіміздің босағасы көтерілу керек еді деген сияқты ағыма барып ішімдегі өзімнің уайымымды айттым. Содан сөйтіп жүрген кезінде бір күні
Рүстем мешітте келді дейді. Рүстем келді ма? Келді. Ойбай осылай елге келіп, осындай жас бала қолға алып, қызмет жасап, жақсы уағыздар естідік деп, сосын мешітке келіп, Рүстемнің аузынан жақсы-жақсы уағыздар тыңдап, көңіліме айтып толды. Мешіт тарихы. Интернет желісінен тарап кеткен бәріміз көрген әйгілі бейнеролик бар. Онда еліміздің тұңғыш президенті Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаев тәуелсіздігімізді алған алғашқы жылы Торғай өңіріне келіп, сол жылғы тұрғызылған ең алғашқы мешіттің ашылу салтанатына қатысады. Мына біз түсірілімге келген құлшылық үйі тап сол мешіт екенін білгенімізде таң тамаша күйде болдық. Одан бері бұл мешіт бір рет қана күрделі жөндеуден өтіпті. Алғы байларды кәдвескелеп, мешіттерді қиратқан кезде одан кейін халық қорқып мешіт ұстамаған. Өйткені жағдай әрі өзінің басы қорғау керек болды, сондықтан ол жолға түсе алмады, дін жолда. Бірақ құлшылық ету жалғаса берді. Әрбір қарт кісі болсын, е болмаса сол дінге бағыт алған кісі болсын, өзі үйлерінде Аллаға құлшылық етіп, бес уақыт намаздарын оқып, оразасыз сол кезде ұстады. Ал енді кешегі кеңес одағы ыдырауға айналып, тоқырау болған кезде, біздің енді үкімет басына сол кездегі партия комитеті дейміз, орталық партия комитеті республикамыздың. Соған Нұрсұлтан Назарбаев бірінші қатысып жүріп келгеннен кейін осы негізгі халықтың дәстүрін жаңағындай ол діни мәселелерді қолға алып, әрбір елді мекендерде, болмаса аудан орталықтарында, облыс орталықтарында мешіт салу жөнінде бағыт берді. Міне соның нәтижесінде біздің аудан 90-шы жылы халықтың қолдауымен өздерінде қаражат жинап, 90-шы жылы осы мешіттің негізін қалады. Сол кездегі өлшемдермен есептесек, бұл ең зәулім мешіттердің бірі болатын. Бір мезетте 500 кісіні сыйдыра алатын құлшылық үйлері ол заманда кемде кемеді. Қазіргі күннің өзінде де бұл мешіт Арқалық өңіріндегі ең ауқымды ғибадат орындарының бірі болып тұр. Сол кездерде медресе ашылып, осы Торғай мешітінен оқыған медресе азаматтары, қазіргі таңда бас имам атқарып жүр, Тұрсынхан деген азамат, Петропавловск өңірінен келіп оқып, Жамбыл облыстарынан келіп оқып, білім алған азаматтар, шәкірттер жақсы қызметтер атқарды. Сол кездерде алғашқы ашылғанда медресе қызметін атқарып, жақсы ұстазды нелер тәрбиелеп шығарды. Мешіт ғимараты салынғаннан кейін, екінші бөлігі де осы балалар оқытып, жақсы қызметтер атқарды. Одан кейін күрделі жөндеуден өткізіп, балалар тәрбиелеген де жаман болған жоқ мешіттің. Онда жақсы шәкірттер тәрбиеленіп, жоған қазыда жақсы қызметтерін атқарып, қазіргі таңда да неге Қостанай қаласынан оқып келіп жатқан шәкірттеріміз бар. Мешіт сәулеті. Құлшылық үйі ашылған соң 10 жылдан кейін мешіт ауласының арт жағынан Алла үйіне жапсарлас етіп, медресе ғимараты тұрғызылды. Қосалқы ғимаратта әртүрлі дәріс бөлмелері, бас имам мен көмекші имамдар отыратын арнайы мекендер және бір бөлмесінде мешіттің ашылғалы бергі тарихы белгіленген фотосуреттер мен ислам айшықтарын білдіретін көне жәдігерлер қойылған арнайы бөлме бар. Ел жанашырларының арқасында және осы мешітіміздің қызметінде жүрген имамдарымыздың жауапкершілігінің арқасында осы біздің мешітімізге жастардың күннен күнге қызығы артуда. Соның ішінде қуантарлығы біздің мешітімізге жаңағыдай намазхан дейміз ғой, намаз бастап жаңа ислам дінін түсініп тереңірек білуге тырысып жүрген азаматтар ол бір беткей, бір қалыпты жүрген жерінде ортасында сөз өтетін азаматтар екен байқаймыз. Осыған қарап мен өзім ойлаймын, біздің елімізде осындай қарқынмен жалғаса беретін болса, ислам дінімен, дәстүрлі ислам дінімен өмірін байланыстырып және елін сүйетін азаматтар көп болатын болса, біздің еліміздің болашағы зор деп білемін. Біздің елімізде осы Торғай өңірінде тек қазақтар мен кішігірім бір орыстар бар, оның өзі қазақша сөйлейді. Сол осы мақсат, біздің имамымыздың мақсаты
барлық қазақтарға ислам дінін тереңірек жеткізу. Барлығымыз түбінен, түптің түбіне келгенде мұсылманбыз ғой, бірақ сол мұсылмандықтың қағидаларын жеткізу, сол ойлаған армандары мен алға қойған мақсаттары іске асып жатыр деп ойлаймын мен. Және де осы алда қойған ең үлкен бір мақсат ол медресе болып табылады. Сол барлығымыз соғда неде дұғадамыз және соған амал етудеміз осы жамағатпен. Мешіттің іші кең әрі жарық. Қабырғалары қарапайым үлгіде безендірілген. Күрделі жөндеу жұмыстары қажет болған тұста күтпеген жағдай орын алыпты. Атап айтар болсақ, алматылық бір құрылыс мекемесінің өкілдері мешітті бір аралап шығып, артық сөзге келместен демеушілік танытуға уәде еткен. Қазіргі діни ахуал Торғай жерінде толығымен дәстүрлі ислам бағытында жүріп жатыр десеңіз, артық айтқанымыз емес. Себебі бұл қазақтардың шұғырланған қазақына дәстүрдің ұйыған жер деп айтамыз. Сол бәлкім бір себебі де сол шығар, мына қазір таңда мына бір заманның бір дерті діни ағымдар деген нәрсе бар ғой. Сол діни ағымдардан тазамыз десек, 100% тазамыз десек, осы артық айтқанымыз емес. Осы Торғай жеріндегі мына қазақтарымызда және басқа ұлт өкілдерімізде осы көбіне осы ислам бағытына бұрылып және осы қазақтың салт-дәстүріне икемделіп келе жатыр. Енді қазіргі таңда осы мешітіміздің жамағатының саны да күннен күнге артып, мына осы мешітіміздің жаңаруына да бір себебі бар шығар деп ойлаймыз. Мешітіміз жамағатында саны күннен күнге артып көбейіп келе жатыр. Оған да Аллаға шүкір етеміз. Жұма күндері үлкен қарттарымыз келеді. Осы қазір мынау Рүстем имам басқарғалы жамағаттар молынан келіп жатыр, жастар дегенде. Сосын 60 жасқа дейінгі азаматтар да келіп, жақсы осы мешіттің несіне қызметтер жасап жатыр. Көбіне елімізде де осы халал той өтуге көп себепшілік болып жатыр. Жастарды тарту көбейген сайын бұрынғыдай емес, тойларда ішімдік қойылып, сол қымызбенен өткізу халал тойдың дәстүрі жақсы жалғасып келеді елімізде. Дені жастар енді қазіргі таңда. 50-60-қа жақын жастар жұма намазы күндері келіп, сол қызмет не қылады? Жұма намазына қатысады. Мешіттегі дәрістер. Торғай ауылдық мешіті оқу-ағарту ісіне де айрықша мән берген. Ашылған сәттен бері ширек ғасыр ішінде Алла үйінде жүздеген шәкірт иман тақырыбында тәлім-тәрбие алып шықты. Әсіресе демалыс мезгілдерінде жастар мешітке көп келеді. Осы Торғай жерінен осы Осман Қожа Әулие мешітінің шәкіртімін. Осы мешітте ұстаздарымыздан ілім алып 2 жылдай түскі дәрістерге қатысып, кешкі дәрістерге қатысып, фиқ, ақида, Құран үйреніп, осы ілімімізді шыңдап, ұстаздарымыз бізді медресеге Құранға ілікке дайындап, Алла қалап осы Нұрмүбарак университетіне түсіп кетіп, осы елімізге келіп қызмет еткім келеді. Алға қойған мақсаттарымыз өте көп. Соның бірі дүниеуи тіршілікпен айтатын болса, осы мешітіміздің астынан бір адал асқан ашқымыз келеді. Қазіргі таңда сол шаруаның басқасында жүрміз. Ал болашақта осы мешіттің 92 жылы ашылғаннан кейінгі бертінгі уақытқа дейін медресе болған көптеген шәкірттер тәлім алған және сол шәкірттеріміз көптеген жерде қазір қызметтерде отыр, имамдық дін қызметінде. Сол медресені жаңартқымыз келеді, жандандырғымыз келеді. Осы Торғай жерінде бір қарилық медресе ашылса деген бір арманымыз бар өзіміздің. Осы Торғай жерінде қарилар тәрбиеленіп, осы Торғай жерінде бір Алланың кәләмі оқылып, бір нұрланып тұрса деген өзіміздің арманымыз, мақсатымыз бар, ниетіміз бар сондай. Бүгінде Қостанай облысында 33 мешіт жұмыс істеп тұр. Солардың бірі және ең шалғайда орналасқаны осы Торғайдағы мешіт. Тәуелсіздіктің жаршысындай болған құлшылық үйі әлі де халыққа талай қызмет етері хақ. Жаңа имамның жаңаша қызметі де елдің имандылыққа деген ықыласын оятқандай. Алла жазса, мешіт қызметкерлері тарапынан бұдан да ауқымды қызмет түрлерін көреміз деген үмітіміз зор. Алла бізді жүректері мешітке байланған пенделерінің қатарынан етсін деп тілейміз.